Қостанайда тарихи мәдени нысандарға QR-коды орнатыла бастады. Бұл жаңа жобаны әлеуметтік идеялар жәрмеңкесінде жеңіске жеткен жергілікті жастар жүзеге асырып жатыр. Алғашқы инновациялық тақта облыс орталығындағы Ахмет Байтұрсыновтың ескерткішіне қойылды. Q-Response жылдам жауап дегенді білдіреді. Оны пайдалану үшін алдымен қалта телефонына арнайы ақпараттық қосымшаны жүктеу қажет. Тақтадағы штрих-кодты телефон арқылы суретке түсірсеңіз болды, мәліметтер сайт арқылы үш тілде автоматты түрде жіберіледі. Бұл жаңалық өңірге келген саяхатшылар үшін таптырмас көмекші болғалы тұр. Бұл жоба әрине осы тек қана шарамен тоқтатылмай, жақын арада ішкі саясат басқармасының бастамасымен 30 сакралды, яғни киелі облысымыздың объектілерінде арнайы интерактивті онлайн карта жасалатын болады. Осы карта арқылы арнайы сайтта әрбір киелі орынның шығуы туралы, оның тарихы туралы арнайы ақпарат үш тілде орналастырылады.